Омардың кезінде бір оқиға болған. Омарға бір кісі келеді екен. Я мүміндердің әміршісі дейді. Менің анам сондай кәрілік жасына жетті дейді. Бүкіл қызметін қазір мен жасаймын дейді. Түзге шығу керек болса түзге шығарам. Жуындыру керек болса жуындырам. Киімін кигізем, төсегін салып берем. Тіпті тамақ жеуге де шамасы жоқ, тамағына шейін мен шайнап беріп жатырмын дейді. Жуып тазалаймын дейді. Мен анамның алдындағы қарызымнан, міндетімнен құтылдым ба деген ғой. Сонда Омар жоқ деп басын шайқайды. Сөйтіп айтады екен, неге білесің бе дейді. Жоқ дейді. Өйткені сен кішкентай болғаныңда анаң да тура сол нәрсені жасады емес пе дейді. Бірақ сенің анаң мен екі ортаңдағы айырмашылық, сенің астыңды жуып тазалап жатқан кезде анаң сенің өмір жасыңның ұзақтығын қалайтын еді дейді. Сен сол нәрсені бүгін жасап жатып, бүгін ертең дүниеден өтіп кетеме деп оның өлімін күтіп отырсың деп айтқан екен. Ата-ананы сыйлаудың өзі үлкен әділеттілік. Неге? Өйткені адам баласы дүниеге келген кезде қараңыздар. Ол төрт түліктің баласы сияқты адам баласы бірден аяққа тұрып кетпейді. Ол ананың қамқорлығына мұқтаж, мейіріміне мұқтаж. Сол қамқорлықты анасы, әкесі кішкентай кезінде өтейді. Қараңыз. Бірақ бала есейгеннен кейін бойына күш бітеді, ата-ана керісінше әлсірейді. Сол үшін сол кішкентай кезіндегі оған деген мейірім мінез қалып, ата-анаға жақсылық жасау үлкен әділеттілік болып табылады. Ал енді кім керісінше өзінің бойына күш бітіп, ата-анасы әлсіреген кезде оларға деген лайықты құрмет көрсете алмаса, оларды сыйламаса, оларға зекіп сөйлесе, нағыз залым адам сол болады.